Алдағы жылыту маусымына дайындық мақсатында министрлік 19 мен 20 жылдарға арналған жұмыс жоспарын бекітті. Оған сәйкес облыстардың Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалаларының әкімдіктері ағымдағы жылдың 15 қазанына дейін барлық объектілерді, оның ішінде инженерлік желілерді, дербес қазандықтарды дайындауды толық аяқтауы, сондай-ақ халықты және коммуналдық тұрмыстық ұйымдарды отын қорымен қамтамасыз ету қажет. 2019 жылғы 19 қыркүйектегі жағдай бойынша жергілікті атқарушы органдардың ақпараты бойынша өңірлердің жылыту маусымына дайындығы мынандай: жылу көздеріне қатысты жергілікті атқарушы органдар 10623 дербес қазандықты жөндеуді жоспарлаған. Оның ішінде 10606 қазандық, немесе 99.8% дайындалды. Жөндеу жұмыстары Маңғыстау облысында 94.2%, Қызылорда облысында 99.2%, Шымкент қаласында 99.3% жалғасуда. Қалған өңірлерде дербес қазандықтардың толық дайындығы қамтамасыз етілген. Жылу желілерін дайындауға қатысты жоспарлаған 4990 километр жылу желілерінен ағымдағы кезеңде 4943 жылу километр жылу желілері, немесе 99.1% жөнделді. Жылу желілерінің жөндеу жұмыстары Нұр-Султан қаласында 73.6%, Маңғыстау облысында 91.7%, Атырау облысында 96.8% жалғасуда. Сумен жабдықтау желілерін дайындауға қатысты 15116 километр сумен жабдықтау желілерін жөндеу жоспарланған. Іс жүзінде 14918 километр, немесе 98.7% жөнделді. Сумен жабдықтау желілерін жөндеу бойынша әзірлігі төмен. Ол Нұр-Султан қаласында 71.6%, Ақтөбе облысында 83.8%, Түркістан облысында 89.9%, Шымкент қаласында 90.5%. Ал енді келесі мәселе, ол білім беру объектілерінің дайындауға қатысты. Ағымдағы кезеңге 10967 білім беру объектісі дайындалады, немесе 99.6%-ке орындалды. Білім беру объектілерін 1 қыркүйекке дейін дайындау жоспарланған болатын. Алайда дайын емес объектілер үш өңірде қалды. Ол Нұр-Султан қаласында дайындық 97.7%, Батыс Қазақстан облысында 99.5%, Атырау облысында 99.5%. Денсаулық сақтау объектілерінің дайындауға қатысты. Денсаулық сақтау объектілері бойынша 5936 объектіні дайындау жоспарланған. Соның ішінде 5921 объекті, немесе 99.7% дайындалды. Қалған өңірлерге қарағанда дайындығы төмен. Атырау облысында 95.2, Ақтөбе облысында 98.9, Батыс Қазақстанда 99 байқалады. Тұрғын үйлерді дайындауға қатысты 46809 тұрғын үй жөндеуге жоспарланған. Іс жүзінде 45908 тұрғын үй, немесе 98.1% дайындалды. Тұрғын үйлерді жылыту маусымына дайындау бойынша Батыс Қазақстан облысында 84.5%, Түркістан облысында да 94.9, Шымкент қаласында 90.7. Жұмыс қарқыны төмен. Әкімдіктер инженерлік инфрақұрылымды, әлеуметтік сала объектілерін және тұрғын үйлерді жылыту маусымына уақытылы дайындау бойынша шараларды күшейту қажет. Өңірлер бойынша дербес жылыту жүйесін шығаруға қатысты министрлік 17 жылдан бастап белгіленген құрылыс нормалары және ережелерін бұза отырып, көп пәтерлі тұрғын үйлерде білім беру әлеуметтік сала объектілеріне орналастырған дербес қазандықтарды шығаруға мониторинг жүргізеді. Жалпы құрылыс нормалары және ережелері бұзушылықпен орнатылған 769 дербес қазандықтар анықталды. Оның ішінде 39 көп пәтерлі тұрғын үйлерде, 730 білім беру
әлеуметтік мәдени тұрмыс объектілерінде. Оларды шығару жергілікті бюджет немесе басқа да қаржыландыру көздері есебінен жүзеге асырылады. 2019 жылғы 19 қыркүйектегі жағдай бойынша 412 бірлік ДЖЖ шығарылады. Немесе жоспардан 54.5%. Шығарудың төмен қарқыны Қостанай облысының 13%, Ақмола облысы 36% және Қарағанды облысында 51%. Қойылған міндеттердің орындамау техникалық бұзушылықтарға, аварияларға жылу беру маусымын өткізген кезде орын олған басқа да ауыр зардаптарға әкеп соғуы мүмкін. Осыған байланысты облыстардың және Алматы қаласының әкімдіктері құрылыс нормалары және ережелер бұзылып орнатылған дербес қазандықтарды шығару жоспарларын орындау бойынша шұғыл шаралар қабылдауы қажет. Жалпы көмірмен қамтамасыз етуге қатысты. 2019 жылғы 19 қыркүйектегі жағдай бойынша көмір өндіруші компаниялармен 75.1 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл өткен жылдан ұқсас кезеңмен салыстырғанда 97.2% құрайды. Еліміздің ішкі нарығына осы кезеңде 51.5 миллион тонна көмір жөнелтілді. Оның ішінде энергия өндіруші кәсіпорындарға 39.6 миллион, 18 жылмен салыстырғанда 1.4% аз. Өнеркәсіптік кәсіпорындарға 4.8 миллион тонна, ол өткен жылға салыстырғанда 15.2%-ке аз. Коммуналдық тұрмыстық қажеттілікке және халыққа 7.1 миллион тонна көмір жөнелтілді. Ал көмір экспорты 19.8 миллион тоннаны құрайды. Бұл өткен жылдан сәйкес кезеңмен салыстырғанда 104% құрайды. Сонымен қатар, әкімдіктердің деректері бойынша коммуналдық тұрмыстық мұқтаждықтар және халық үшін көмір өнімінің қажеттілігі 2019 мен 20 жылдары 10 миллион 400 мың тонна құрайды. Бүгінгі күні 6.1 миллион тонна немесе 58.7% дайындалды. Отын дайындау қарқыны Ақтөбе облысында 16.6%, Нұр Сұлтан қаласында 24.5%, Алматы қаласында 34.5%, Қызылорда облысында 42.6% төмен. Елдің әсіресе солтүстік өңірлердегі ауа райы жағдайын ескере отырып, әкімдіктерге ең жоғары сұраныс кезеңде халық арасындағы дүрлігуді болдырмау мақсатында бюджеттік ұйымдар үшін көмір дайындау алдын ала ұйымдастыруды ұсынылады. Ал енді мына дербес қазандықтар үшін отын дайындауға қатысты. Алдағы жылыту маусымына дербес қазандықтарға отынға қажеттілік 1.7 миллион тонна көмір және 105 мың тонна мазут құрайды. Бүгінгі күні 1.2056 мың тонна көмір, ол 71%, және 46 мың тонна мазут дайындалды. Дербес қазандықтар үшін көмір дайындау бойынша көрсеткіш Ақмола, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында төмен. Мазут дайындау бойынша көрсеткіштер Ақмола, Атырау, Түркістан және Түркістан облыстарында төмен. Әкімдіктер отынды уақытылы сатып алу және әкелі жөнінде шаралар қабылдауы қажет. Дебиторлық берешекке қатысты. 19 жылғы 19 қыркүйектегі жағдай бойынша коммуналдық қызметтер үшін тұтынушылардың берешегі 11.4 миллиард теңгені құрайды. Ең көп дебиторлық берешек Алматы қаласында 2.6 миллиард, Нұр Сұлтанда 1.7 миллиард, Маңғыстауда 1.5 миллиард, Шымкент қаласында 1.3 миллиард сақталады. Сондай ақ 18 жылмен салыстырғанда Алматы қаласында 533 миллион теңге берешектің өсуі байқалды. Бұл ретте 18 жылмен салыстырғанда қарыздардың төмендеуі Шымкент қаласы, Нұр Сұлтан қаласында бар. Сонымен қатар дебиторлық берешекке бойынша ең төмен көрсеткіштер ол Алматы облысында байқалады. Бұл әкімдіктің және коммуналдық қызметтердің тиімді жұмысын көрсетеді. Қалған әкімдіктер дебиторлық берешекті азайту жөніндегі жұмысты күшейту қажет. Жылу маусымына дайындық мәселелері министрліктің тұрақты бақылауында.